Бәрін сәлем, Ұлыбританияның Таймс газеті Лондондағы Шерлок Холмстың үйі Дариға Назарбаева мен оның ұлы Нұрәлі Әлиевке тиесіл деген ақпарат таратты. Газеттің мәліметіне сенсек, Лондондағы Дариға Назарбаева мен оның баласына тиесілі жылымайтын мүліктің құны 140 миллион фунт стерлинг екен. Желден Артем Дерягин, Бораттың арқасында бүкіл әлем қазақтардың үйі мынау деп ойлайтын, бірақ шын мәнінде мынадай болып шықты деп әзілдеп отыр. Тіпті желіде әзіл мемдер де тарай бастапты. Қазақстан халқының ақшасын аяп отырмын дейді мына қолданушы. Күлзаттен қолданушы болса, бұлар шетелде қымбат үй сатып алудан шаршамайды ма? Ол үйдің бәрі не істейді сонда? Тойятын уақыттары болды емес пе деп ашуланыпты. Ал Фархат Алишер, Ұлыбритания келесі жылы заң қабылдап, елдерінен ақша алып қашқан олигархтар үйлерінен айырылып қалуы мүмкін деп жазады. Бірақ Джей Уайт, күні-түні жұмыс жасап, маңдай термен тапқан ақша шығар, біз білмейміз ғой депті. Айтпақшы, бүгін Қазақстан коммунистік халық партиясы атын Қазақстан халық партиясы деп өзгертіпті. Енді бұған қатысты Алмас Маратұлы, бірлік партиясы адал боп, ал коммунистер халық боп өзгеріп кетті. Егер ат өзгертумен мәселе шешіле берсе, онда мемлекеттің де атын өзгерте салайық та депті. Ал Ринат Балғабаев, Қазақстанда ненің аты халық болып өзгерсе де, халқына бәрібір қатысы болмайтын парадокстар ел деп әзілдеген екен. Сонымен менде бүгінге осы. Азаттықтың желідегі парақшаларына кіріп, лайк басып, пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.